Ақтөбе облысында мемлекеттің көмегімен жеңілдетілген несие алып, шаруасын дүңгелетіп әкеткендер көп. Биыл тек бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасымен 200 жоба қолдау тапқан. Кәсіпкерлердің көбі қызмет көрсету және өңдеу саласындағы жобаларды іске асыруда. Тәтті торт пен тоқаштың 300 түрін дайындайтын кондитерлік цех мемлекеттің қолдау арқасында іске қосылды. Жақыповтар отбасылық бизнесті бастау үшін жеңілдетілген несие алған. Заманауи цех күніне 300 келі өнім шығарады. Мерекелік шараларға тапсырыс беретіндер көп. Тәттілерді тек отандық табиғи өнімдерден дайындайды. Получили. Бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы бойынша несие алып, оның пайызын мемлекет субсидиялайды. Сонымен бірге кепілдік шарты бойынша көмек алдым. Мемлекеттің қолдауының арқасында кәсібімізді кеңейтіп, өнім түрлерін көбейтіп, қосымша жұмыс орындарын аштық. Бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы іске асқан 7 жыл ішінде 100-ден кәсіпкер көмек алған. Мысалы, Мәртөк ауданының тұрғыны Батыс Еуропа, Батыс Қытай халықаралық тас жолының бойында қызмет көрсету орталығын ашқан. Нысанға қажетті инженерлік желілерді бағдарлама бойынша тегін жүргізіп алды. Бұл бағдарламада бірнеше қолдау түрлері қарастырылған. Ол субсидия пайызын, несие пайызын субсидиялау, кредит алған кезде кепілдік жетіспейтін кепілдік беру, 3 миллион теңгеге дейін қайтарымсыз мемлекеттік гранттар беру, жетіспейтін инфрақұрылымды үкімет арқылы тегін тартып беру. Мемлекеттік бағдарламаны іске асыру үшін биыл облыстық бюджеттен 1 миллиард 500 миллион теңге бөлінген. Оның ішінде 8 нысанның инфрақұрылымына 200 миллион теңге жұмсалған. Бұл жобалардың көбі аудандарда іске асқан. Мысалы, Мұғалжар ауданында жылыжай мен көлік жуатын орталық ашылса, Әйтеке би ауданында бірнеше кемпинг салынған. Ақсәуле Байменшина, Айбек Дәуіт, Болат Молдағалиев, Ақтөбе облысы, хабар 24.